Қайырлы таң қымбатты көрермен, түркі тілдес халықтарының тарихы 20-ға жуық ұлттардың мәдениеті мен дәстүрімен біте қайнасып жатыр. Олардың генетикалық түрімен қатар тілінен де ортақ ұқсастықты байқауға болады. Тіпті ұлттық аспаптарының үні сарындас, тарихы тамырлас болып келетіндей. Біз бүгін қырғыз халқының қомыз аспабын және де мажар халқының кобоз аспабын және өзіміздің ұлттық домбырамызды алып отырмыз. Тоқтағылаға, алдымен өзімізден бастасақ. Осы қомыз аспабының арғы бергі тарихы туралы аз кем ақпарат болса. Эме биздин комуз күнүн башы камбаркан дегендей, биздин камбар атабыз, чоң атабыз. Мынауында бакта бир чоң бир жип тартылып турганда ичеги баягындай. Ошондон жазап, комузду жазап, комузду ойлоп таап, анан ошол жазалып калганда, бул өзү өрүктөн жазалган. Анан ошондон кеткен күнүн башы камбаркан деп, азыр бул кызыбыз бизге камбаркан күйсүнөн чет берет. Ой, бале. Рахмет. Енді келесі аспап бізде мажар халқының аспабы. Бұл кісілердің аспабының байқап отырмын. Біздің қырғыздың, қазақтың аспабына қарағанда шанағы өте үлкен екен, бірақ сағасының қысқа екен. Және де тіпті 8 ішегі бар екен байқап отырмын. Және де дыбыс шығаратын ойықтарының енді сәндеуі, көлемі мүлдем өзгеше деп айтсақ болады. Алдымен өзіне сұрайықшы осы кісінің. Бұл копос деп аталатын мажар халқының ұлттық саз аспабы. Байқап тұрғандарыңыздай 8 ішегі 8 октаваға бөлінген. Перделері аз және басы өте қысқа. Копостың тарихы терең. Десе де уақыт өткен сайын өзгеріске ұшырап келе жатыр. Алғашында шанағы 4 бұрышты болған. Қазір домалақ пішінде жасалып жүр. Бұл аспап скрипка мен кобоздың қосындысынан шыққандықтан үні де жағымды естіледі. Байқап тұрғандарыңыздай, аспаптың үні қандай болса, әншінің де дауысы соған сай бейімделетіні белгілі. Енді менің бір байқағаным, ішектің саны көбейген сайын қосымша дыбыстың да үні артатын сияқты болып тұрады. Өйткені 3 ішекті, енді міне 8 ішекті аспаптың даусындағы айырмашылықтарды байқап отырсыздар. Бізде енді соңғы аспап өзіміздің қазақ ұлтының қасиетті қара домбырасы. Енді домбыраның тарихын шығу тегін білмейтін қазақ жоқ шығар. Мүмкіндік болса, біз Еркебұлан мырзадан бірден осы қара домбырамызбен қасиетті үнімен әдемі бір ән тыңдағымыз келіп отыр. Еркебұлан мырза. Олай болса, мына қазақтың серісіне айналған Ақан сері бабамыздың балғадишасын орындап берейін. Боларсың қандай